Ассалаумағалейкум, қадірменді халайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осыдан 14 ғасыр бұрын өмір сүрген десек, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салляммен келуімен бірге адамзат қараңғылықтан жарыққа шығып, адамзатқа ислам нұры жаңадан шашылған дейтін болсақ, сол уақыттан бері соңғы мына бір ғасырлыққа дейінгі уақытта момын мұсылмандар ғылым технологияның, өнер білімнің бастауында болды. Кез келген саланы алыңыз. Медицина саласы болсын, алгебра саласы болсын, физика саласы болсын, география саласы болсын. Кез келген саланы алсаңыз, ең бірінші жағы ұшар шыңына шыққандар. Ең бірінші сол саламен айналысып, сол салада үлкен-үлкен жаңалық ашқан ғалымдардың мұсылман ғалымдар болғанын көресіз. Мұсылмандар өнер, ғылымда, технологияда өз заманынан оза шауып, көш ілгері кетіп қалғандықтан мұсылман мемлекеттері өте бай өмір сүрген. Мысалы, орта ғасырларда қазіргі Испания және Португалияның орнында өмір кешкен Андалусия мемлекетінің бюджеті 5 миллиард алтын теңге болған. Бүгінде мәселен әлемдегі ең үлкен бюджеті бар мемлекет Америка дейтін болсақ, жаңағы 18 триллион доллармен. Басқа өзге кез келген жаңағы ислам ынтымақтастық ұйымының құрамына келетін бүкіл мұсылман мемлекеттердің бюджетін қоссаңыз да жаңағы Американың бюджетіне жетпейді. Ал сол орта ғасырларда Андалусияның бір ғана бюджеті бүкіл жаңағы өзге мемлекеттердің бюджетінен 40 есе алдын орап кететіндей өте үлкен бюджетті мемлекеттер болған. Сөзсіз сол деңгейге, сол жағдайға олар өнер ғылымды дамыту арқылы жеткен. Енді өзегімізді өртейтін әр бір ақылды адамның көкейінде жүретін бір сұрақ бар. Ол қандай сұрақ? Неге сондай 12 ғасыр бойы мұсылмандар бүкіл өнер ғылымның, ғылым технологияның көш басында келіп, барлығы салада лидер болып келген мұсылмандар неге соңғы 2 ғасырда ақсақтап қалды? Неге соңғы 2 ғасырда мұсылмандар шыққан ғалымдар саны сиреп кетті? Неге мұсылман мемлекеттерін кедейлік шайлап жатыр? Осындай бір көкейді кесті. Бір сұрақ орынды сұрақ туындайды. Сол сұрақтың негізгі себебі және басты себебі деп атар едім. Біз мұсылман халықтары ұстаздарымызды, ғалымдарымызды, ол қай саланың ғалым болсын, ол діни саланың ғалым бола ма, ол жаңағы дүниелік салалардың қандай, мәселе медицина, ғарыш, ғылым технология, машина, IT технология, кез келген саланың ғалым бола ма, сол ғалымдарды құрметтеуді, сол ғалымдардың өзіндік орны бар екенін және сол орынға лайықты терде олармен мәміле жасауды ұмыт қалдырдық. Міне осы жаңағы білімге және білім иелеріне деген біздердің құрметсіздігіміз біздерден білімнің кетіп қалуына себепші болды. Мысалы, қазақ халқы нанды қастерлеген халық. Сондықтан да қазақ халқы нанға тоқ халық. Егер де қайсы бір ұлт немесе қайсы бір ұлыс немесе қайсы бір ру, қайсы бір мемлекет қандай да бір нәрсені бағаламайтын болса, қандай да бір нәрсенің жаңағы қадіріне жетпейтін болса, Алла Тағала ол нығметті олардан алып қояды. Сондықтан да Алла Тағала Құран-ы Кәрімде ля ин шакартум ля азиданнакум, егер сендер шүкіршілік етсеңдер мен анық шын мәнінде расында берген нығметтерімді арттырып беремін деген. Ал وَلَا اِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ, егер күпірлік қылсаңдар менің азабым өте ауыр деген. Егер біз қолымыздағы бар нығметті бағалай алмайтын болсақ, Алла Тағала бізден алып қояды. Тура сол сияқты біздер білімді және білім иелеріндегі нығметті қадірлемедік, оларды құрметтемедік. Содан кейін Алла Тағала біздерден білімді алып қойды, білім иелерін алып қойды. Мәселен, Қазақстан халқы 80%-дан астамы мұсылмандар өмір сүретін Қазақстан мемлекеті бар десек, өкінішке қарай Қазақстанымыз ұстазды қорғау үшін арнайы ұстаздың мәртебесі деген заң қабылдауға мәжбүр болып отыр. Мемлекет тарапынан арнайы заң қабылдап, ұстаздарды қорғауға мәжбүр болып отырмыз. 80% мұсылмандар ислам дінінде ұстаздың қаншалықты дәрежеде орны бар екенін түсінсе, ұстазға деген шәкірттің өзіндік міндеттемелер бар екенін түсінсе, ұстазға қайшы істеуге болмайтын нәрселер бар екенін түсінсе, осы нәрсе орын алмайтын еді. Ешқандай заңсыз, заң керек болмастан ақ халық ұстаздарды құрметтейтін еді. Ал егер де әрбір мұсылман өзінің баласына пәленше деген ұстаз оны құрметте деп үйрететін болса, дініміз соған бұйырғандығын білдіретін болса, ол бала мектепке барғанда ұстазды сыйлайтын еді.
біздерге ол жаңағы ұстаздың мәртебесі жайлы заң қабылдауға ешқандай қажеттілік қалмай қалатын еді. Біздер бұның барлығы, біздер мұсылмандардың ислам дінінде қасиетті кітабымыз Құранда, хадистерде ұстаздарға деген қандай орын берілгендігін жете түсінбегендігімізден келіп шығып жатыр. Мысалы, Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтты: "Құл хәл йәстәуилләзина яълемуна вәлләзина ла яълемун" деді. Яғни, ей Мұхаммед, айт деді. Білетіндер мен білмейтіндер тең бе деді? Әрине тең болмайды. Білім иесі, ол қай салада білімді болса да, адам баласына жақсылық үйрететін кез келген саладағы, әрине ең бірінші діни білімді адам кіреді бұның ішіне, одан кейін басқа бүкіл саладағы білімділер кіреді. Өзгенің алдында тең болмайды. Білім иесі бір бас жоғары тұру керек. Оған қоғамның құрметі сондай болу керек. Неге? Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан: "Шын мәнінде Алла Тағала адамдарға жақсылық үйретуші мұғалімдерді өзінің жарылқауырына, өзінің мейіріміне бөлейді" деген. Сондай ақ жаңағы періштелер, аспандар мен жердегі бүкіл жаратылыстар, тіпті өзінің жағы илеуіндегі құмырсқалар да, судың түбіндегі, қараңыз, судың түбіндегі балықтар да, киттер де жағы адамдарға жақсылық үйретуші мұғалімдерге жарылқау тілеп дұға жасайды деген, қараңыз. Бүкіл әлемнің барлығын Алла Тағала мұғалімдерге дұға жасауға бұйырттырып қойды. Термизи риуаят еткен, сахих хадисте келген бұл хадис. Бүкіл әлемді Алла Тағала мұғалімге жақсылық үйретуші, бұл жерде белгілі бір пәнді үйретуші немесе мына пәнді үйретпеуші деп белгілі бір мамандықты екінші мамандықтан алып жатқан жоқ. Кез келген жақсылықты үйретуші ғалымдарға Алла Тағала, мұғалімдерге Алла Тағала бүкіл әлемді дұға қылдырып қойды, қараңыз. Қандай Алла Тағала оларға мәртебе берген. Біз неге соларға сондай мәртебе бермеске? Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Имам Ахмад риуаят еткен хадисте пайғамбар саллам айтады: "Кім дегім дейді, үлкендерін құрметтемесе дейді, кішілеріне мейірбан болмаса дейді, және де мұғалімдерінің ақысын білмейтін болса, ол менің үмметім емес" деді, қараңыз. Қандай ауыр хадис. Яғни үлкенді құрметтемеген, кішілеріне мейірім танытпаған және мұғалімнің ақысын, яғни оны құрметтеп, оның өзінің мәртебесіне қоймаған адамды менің үмбетім емес деп пайғамбар салсам үмбетінен шығарып жатыр. Қараңыз, мұғалімді құрметтеу ислам дінінде қандай орын алатындығын көріңіз. Ислам дінінде мұғалімді жаңағы құрметтеу, мұғалімнің өзіндік жаңағы құқықтары бар. Яғни өзге бүкіл адам баласы мойнында міндеттемелері бар. Ол міндеттемені орындамаған кез келген адам күнәға бататындай сондай үлкен үш міндеттеме бар. Яғни мұғалім, ғалым адам сол қоғамнан талап ете алатын өзіндік үш құқығы бар. Үш құқығы бар. Ең біріншісі, мұғалімдер, ғалымдар өзгелерден алға шығарылады. Оның ақысы, алға шығу өзгелерден ақысы, ол бизнесменнен де, ол шенеуніктен де, ол басқадан да алға шығуға ақысы бар оның. Ол ғалым. Ол ғалым, ол бар нәрседен, барлық адамзаттан алға шығуға ақысы бар. Тіпті жаңағы Бұхари және Мүслім риуаят етілген хадистерде келгенде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жаңағы Ухуд деген шайқас болған кезде мұсылмандардан өте көп адам жан тәсілім етті. Сол кезде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям жаңағы өлген мәйіттердің өзін сұрайтын болған. Қайсысы көбірек Құран жаттаған? Қайсысының көбірек білімі бар деп. Пәлен түген дейтін болса, білімі жоғарыларды алға қоятын болған. Өмірден өтіп кеткен білімі жоғарылардың өзін пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям алға қойып, келешекте келетін үмбетіне өзіндік бір жол қалдырып кетті. Өзіндік бір өнеге қалдырып кетті, қараңыз. Және де екінші мұғалімнің құқығы, бізден талап ете алатын құқығы, өзгелерден талап ете алатын құқығы, ғалымдардың өзгелерден талап ете алатын құқығы, мұғалімді сыйлау керек. Мұғалімнің алдында кез келген шәкірт, ғалымдардың алдында, ол ең әуелі жаңағы діни саланың ғалымы, одан кейін келетін бүкіл салалардың жақсылықты үйрететін, адамзатқа жақсылықты үйрететін кез келген салалардағы ғалымдарды, кез келген салалардағы мұғалімдерді, жаңағы анау мектептің мұғалімі бола ма, басқа мұғалім бола ма, кез келген саладағы мұғалімнің алдында кез келген шәкірт өзін кішіпейіл ұстау керек. Өзін бір құрметті адамның, бір ұлы адамның алдында ұстаған сияқты өзін бір сондай бір төмен ұстау керек. Мысал ретінде айтатын болсақ, және Бұхари және Мүслімде келген риуаяттар бойынша кім айтады? Ибн Аббас радиаллаху анху айтады:
Омар ибн Хаттаб радиаллаху анхудан бір мәселені сұраймын деп бір жыл бойы күттім дейді. Омар радиаллаху анхуды ұлықтағанынан, Омар радиаллаху анхудың айбатын сезінгендігінен бір жыл күттім дейді. Бір мәселе сұраймын деп қараңызшы. Сіз бір мұғалімнен бір мәселе сұраймын деп бір жыл орайлы сәтті күтіп өмір сүре аласыз ба? Не, сондай құрмет көрсетті олар мұғалімдеріне. Алла Тағала олардың деңгейін көтеріп қойды. Кез келген салада олардың деңгейін көтеріп қойды. Сол деңгейге біз жете алмай жатырмыз. Сол деңгейден біз артта қалып кеттік. Неге? Өйткені біздер мұғалімдеріміз сыйлай алмай жатырмыз да. Және де үшінші бізден талап ететін, үшінші бізден талап ете алатын ақысы, үшінші бізден талап ете алатын ақысы. Мұғалімнің қате кемшіліктерін термеуіміз керек. Мұғалімнің қате кемшіліктерін термеуіміз керек. Мұғалімнің қате кемшіліктерін теріп, жаңағы халыққа жайып, пәленше деген мұғалім мынандай екен, видеоға түсіріп алып, не қылып, неше түрлі мазақтар жасап, жаңағы мектептің мұғалімі болсын, басқа мұғалім болсын, ғалымдар болсын, соларды қоғамның көзінен, қоғамның жаңағы алдынан олардың абыройын түсіруге тырыспауымыз керек. Шын мәнінде, расында әрбір шәкірт өзінің айыптарымен әлек болу керек. Мұғалімде қандай кемшілік көрсе де, мұғалімде қандай жаңағы үлкен қателіктер кетсе де, оған көз жұма қарап, оған мың түрлі үзір іздеу керек. Және де әрбір шәкірт өзінен қате іздеу керек. Өзінен қате іздеу керек. Және мұғалімдердің алдында тәкаппарланып, мен мұғалімнен білімдімін, мен мынадан жоғары болып кеттім деп, жаңағы бұрынғы өзіңізге сабақ берген бастауышта сабақ берген мұғалімдеріңізді басып өтіп кетуіңізге де болмайды. Сізге бір әріп үйретті ме? Ол сіздің атаңыздай ұлық адам. Сол үшін ағайындарым, қайтадан өркениеттің жолына түскіміз келсе, ғылым технологияның көшін бастағымыз келетін болса, ең әуелі білімді құрметтейік. Білімді құрметтеу, білімділерді құрметтеумен болады. Ол қай саладағы білімді болсын. Хәдә валлаху әлем, ва саллаллаху әлә нәбиіна. Әл-Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.